Петропавлдық тұрғындардың 2,5 миллион тенге ақшасын қалтасына басқан 31 жастағы нәзік жанды қамауға алынды. Алаяқ әйел негізінен қауқарсыз зейнеткерлерді алдап соғып, жеңіл жолмен напақасын тауып отырған. Қазір оқиғаға байланысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Петропавлдық тәртіп сақшылары 31 жастағы астаналық тұрғынды жедел іздестіру шараларының нәтижесінде құрықтады. Әзірге күдікті деп танылған азаматшаға солтүстік қазақстандықтарды алдап ақшаларын қолды қылды деген айып тағылып отыр. Полицейлердің пайымдауынша алаяқ жиған терген ақшасы бар қауқарсыз жалғызбасты зейнеткерлерді таңдаған. Айлакер әйелдің тырнағына 79 жасар тыл еңбеккері де ілігіпті. Зардап шегушінің айтуынша аулада кездескен бейтаныс қыз өзін пошташым деп таныстырып, мамыр мерекелеріне орай 2500 теңге сыйақы әкелгенін айтқан. Завела домой. Үйіме кірді, сосын күлімдеп, менің атым Гуля, енді сіздің пошташыңыз боламын деді. Мен жарайды деп, оның әкелген 2500 теңгесі үшін қолындағы қағазға қол қойдым. Сотта сол ақшаны бетіне лақтыратын боламын. Бір кезде үйді аралап жүрген ол сізде жалған ақша болуы мүмкін деді. Мен жұмсақ орындығымның астынан 160 мың теңге ақшамды алып шықтым. Оның жанында алтындарым да болды. Нәтижесінде әйел кетісімен зейнеткердің бар жиған ақшасы орнында жоқ болып шыққан. Өңір орталығында дәл осылай бірнеше адам алданған екен. Ішкі істер басқармасы қызметкерлері ұрлықшы әрі Суайт келіншекті қолға түсіру үшін барлық шараларды жасаған. За совершение данных преступлений сотрудники. Аталған қылмыстың орындалуына байланысты Петропавл қалалық ішкі істер басқармасы жүргізген тексерісі күдіктінің Алматы облысында туылғанына және бұрын сотталғанын көрсетіп отыр. Жедел іздестіру нәтижесінде азаматшаның Қазақстанның басқа да аймақтарында осы тектес қылмыстар жасап іздеуде жүрген анықталды. Қазіргі уақытта күдікті Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының уақытша қамау изоляторында отыр. Полиция қызметкерлері бейтаныс жандар тарапынан зардап шеккен тұрғындар болса 39480 39480 немесе 102 байланыс нөмірлеріне хабарласуын сұрайды. Ақбөпе Тәңірберген ішкі істер департаменті баспасөз қызметі көмегімен әзірленді.